сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен тәуелсіздік талғаннан кейінгі 1992 және де 95 жылдардағы Қазақстан туралы айтатын боламыз. Яғни 1992 жылы бізде 7 мамырда Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі құрылды. Қазіргі таңда мысалы біз 7 мамырда ер азаматтар мерекесі деп тойлаймыз, иә. Ол негізінен қорғаныс министрлігінің құрылуы. Сол нәрсе, яғни біздің қорғап тұратын біздің ер азаматтарымыз болғандықтан біз ер азаматтар мерекесі деп тойлану бізде дәстүрге айналған. Ал негізінде 7 мамыр бізде Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің құрылуы екен. Және де бұл кезеңдерде алғашқы қорғаныс министрі ретінде Сағадат Нұрмағанбетов сайланған болатын. Және де 1992 жылдың маусымында тәуелсіз Қазақстанның, яғни біздің республикамыздың туы мен елтаңбасының үлгілері қабылданып, жалпы рәміздер күні екендігі жалпы жария болды. Сонымен қатар 1993 жылы біздің Қазақстанымызда ресми тіркелген саяси 3 партия болған. Жалпы біз партияны білеміз не екенін. Белгілі бір бағытта мемлекетті басқаруға, көмектесетін, дамытуға өз үлестерін салып отыратын адамдардың ұжымы, иә. Және де бұл 3 партиямыз Қазақстан Халық Конгресі, Қазақстан Республикалық партиясы және де Социалистік партия, осы үшеуі ресми түрде тіркеліп жұмыс жасап отырған екен. Және де қазіргі таңдағы біздің теңге айналымымыз, яғни валютамыз, біздің қазіргі өзіміздің қолданыстағы теңгеміз 1993 жылы 11 қарашада Қазақстан Республикасының теңге айналымы деп бізге енген екен. Және де 1992 жылы біз Біріккен ұлттар ұйымына мүше болдық. 1992 жылы сонымен қатар біз ЮНЕСКО-ға мүше болдық. Және де 1992 жылы Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына мүше болдық. Бұл Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына біздің мүше болған уақытымыз 1992 болатын болса, басшылық еткен уақытымыз, яғни төраға болған уақытымыз 2010 жыл. Және де біз төраға болуға шешім қабылданған жыл осы Қазақстан Республикасы оның төрағасы болады деп шыққан шешім 2007 жылы шыққан екен.